сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Тоқтарбекова Құралай Тоқтарбекқызы, психология және коррекциялық педагогика кафедрасының аға оқытушысымын. Психология мамандығының 4-ші курс студенттеріне арналған. Бүгінгі сіздермен бастайтын ең алғашқы дәрісіміз, ол кіріспе дәріс. Сіздерге жалпы осы кәмелетке толмаған девианттар психологиясы бойынша жалпы түсініктеме беріп өтемін. Енді пәніміздің негізгі тақырыбына келсек, ол девианттық психология. Яғни қоғамда көптеген ұзақ жылдар бойы осы девианттық мінез-құлық, былайша айтқанда ауытқыған мінез-құлық деп айтаймыз. Ауытқыған мінез-құлық үнемі қоғамның, мемлекеттік құрылымдардың, философтардың, психологтардың, психиатрлардың, тіптен әлеуметтанушылардың қызығушылығын тудырған. Ауытқыған мінез-құлық мәселесі пәнаралық пікірталастық сипатқа ие. Үнемі осы тақырып, осы мәселе аясында үнемі дискуссиялық тақырыптар қозғалады. Ол әлеуметтік норма түсінігімен шарттанған. Девианттық мінез-құлық ол әлеуметтік норма түсінігімен шарттанады. Бұл дегеніміз дискуссияны қиындатады. Яғни не себепті девианттық мінез-құлық норма ұғымымен байланыстырылған. Бұл туралы, бұл норма және патология бойынша, яғни девианттық мінез-құлықтың түрлерін, жаңағы осы пәннің принциптерін, тенденцияларын өткеннен кейін сіздерге түсініктірек болады. Жалпы бұл сонымен қатар нормалардың барлығы шартты, яғни адамда барлық көрсеткіштер бойынша абсолютті қалыпты жағдай болмайды. Сол себептен көп ұзақ жылдар бойы зерттелінген, көптеген зерттеу жұмыстарының нәтижесі бойынша бұл пән ғылыми пән ретінде өзінің орнын тауып, жаңағы әлеуметтік психологиялық дискуссияларда өте көп өзекті сұрақтарға ие болып отырады. Келесі не бойынша ауытқушылық мінез-құлықтың, яғни біз ары қарай осы девиантты мінез-құлықты ауытқушылық мінез-құлық деп атай беруімізге де болады. Яғни кейбір ғылыми әдебиеттерде, кейбір ғылыми зерттеу жұмыстарында, журналдарда, баспаларда, яғни девиантты мінез-құлық ол ауытқушылық мінез-құлық деп терминмен қолданыла береді. Соны ұмытпаңыздар. Ауытқыған мінез-құлықтың өзектілігі ол психология ғылымының шеңберінде пайда болған ерекше бағыт дейді. Сіздердің назарларыңызды жаңағы экранға аударсақ, құрметті студенттер, мен өзімнің немді айтсам, ауытқыған мінез-құлықтың өзектілігі психология ғылымының шеңберінде пайда болған ерекше бағыт, яғни девиантты мінез-құлық психологиясымен шартталады. Бұл жаңа жоғарыда мен сіздерге айтып өттім. Клейбергтің тұжырымы бойынша 20 ғасырдың соңы мен 19 ғасырдың бастапқан кезеңінде девиантты мінез-құлық психологиясы жаңа статусқа ие болды. Яғни ол нағыз жарыс кезеңін бастан кешіреді. Яғни бұл деген Клейберг жоғарыда атап көрсеткендей, девиантты мінез-құлықтың зерттейтін отандық психологиялық, педагогикалық әдебиеттер барлық мына практикалық психология бойынша қауырт, жаңағы қоғамдық әлеуметтік дамудың өзектілігіне сай жұмыс жасалып жатқан ғылыми жаңағы
инновациялық технологиялардың әсерінен болып жатқан өзгерістерге сай практикалық жұмыстарды баспалайтын ғылыми журналдар, біздің атақты практик психологтардың белгілі бір зерттеулері, сондай-ақ барлық жаңағы атап өткен психологиялық педагогикалық әдебиеттер негізінде жоғары әлеуметтік қауіп тудыратын топ, ауытқушылық мінез құлық тән кәмелетке толмаған девианттарға негізделген. Бұл терминге жалпы 110 жылдан астам уақыт болған. 19 ғасырдың 60-шы жылдары қиын оқушыларға баяу түсінетін оқушыларды жатқызған. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде жаңағы жоғарыда айтып өткен норма түсінігімен шартталу деген осы, яғни біз тарихына жүгінсек, баяу түсінетін оқушыларды біз жаңағы патологияға жатқыза алмаймыз. Ол норма, оның тек кейбір психологиялық жаңағы тұстарымен кәсіби психологиялық жұмыстар жүргізілуі тиіс. Сол сияқты қазіргі сол даму динамикасы бойынша бұл пән, бұл термин әлі күнге дейін жаңағы норма патологиясымен шартталып тұрады. Яғни қалыпты адамдардың қоғамдық қандай да бір заң нормалардан ауытқушылықтары. Сондай-ақ бұл жаңағы тәрбиелік профилактикалық жүйенің өзгерістерінің мағынасы ерте жүзеге асатын профилактикамен анықталады. Яғни әлеуметтік бақылау, әкімшілік немесе қылмыстық жазалау деген секілді біртіндеп мөлшерлік кешені көрсетілген күзетушілік, қорғаушылық профилактикаға ауысады. Қазақстандық жоғары оқу орындары үшін маңызды міндеттердің бірі қауіпті топтағы отбасыларға, ең бірінші орында, балаларға, жеткіншектерге кәсіби әлеуметтік психологиялық, әлеуметтік педагогикалық көмек көрсете алатын әлеуметтік жұмысшылардың, әлеуметтік педагогтардың, психологтардың жаңа кадрларын даярлау. Қауіп тобындағы отбасылармен мінез құлығы ауытқыған кәмелетке толмағандардың алдын алу мәселелерімен айналысқандарға біліктілікті арттыру курстарын өткізу қажет. Бұл жерде қауіпті топ деп айтып жатырмыз. Қауіпті топ, орысша айтқанда жаңағы группа риска. Бұл пән бойынша, балалар, сіздермен біз көптеген әдебиеттерге мен сіздерге сілтеме беремін. Бұл жерде сіздердің назар аударатын жағдай, әдебиеттер өте көп. Жаңағы кезекті басылымдарда да қазіргі заманда болып жатқан оқиғаларға қатысты жүргізіліп жатқан зерттеу жұмыстары да өте көп. Сол себепті берілген сілтеме бойынша қандай да бір интернет көздерінен, әдебиеттерден өте өзекті тақырыптарды саралап талдайтын боламыз сіздермен. Енді осы пәнге келетін болсақ, бұл пәннің негізгі міндеттері, мақсаты және негізгі мақсаты пәні неде? Курстың міндеттері ол студенттің девиантология облысы бойынша кәсіби білім алуын қамтамасыз ету. Кәмелеттік жасқа толмаған девианттардың тұлғасының индивидуалды психологиялық ерекшеліктерін зерттеу. Кәмелеттік жасқа толған девианттардың психологиясы курсы жайында студенттердің білімін жетілдіру. Негізгі міндеті мінез құлық субъектісі ретінде жасөспірім тұлғасы туралы жалпы білім жүйесі. Әлеуметтік іс тәжірибеде немесе ғылым жүйесінде девианттар психологиясының орнын анықтау, психологты кәмелетке толмаған девианттармен кәсіби әрекетіне психологиялық дайындау, сондай-ақ девиантология бойынша алған білімдерін күнделікті өмірде және де кәсіби әрекетінде қолдану үшін студенттерді ынталандыру. Бұл пәннің басты негізгі тезисі жалпы мінез құлық субъектісі, іс-әрекеті және құқығы ретінде жасөспірім
девианттың тұлғасы жатады. Тұлғасы. Объектісі түрлі ауытқушылықтардың пайда болуының жоғары болатын әлеуметтік қауіпке ұшырайтын жанұялар мен балалар тобы. Пәні мінез құлық ауытқушылық табиғаты, жасөспірімдердің психикалық және әлеуметтік дезадаптациясын шарттайтын жағымсыз факторлар. Құрметті студенттер, бүгінгі міне біздің кіріспе дәрісіміз бойынша қысқаша осы сіздерге осы пән бойынша жалпы түсініктеме бере алдым деп ойлаймын. Бұл пән бойынша бізде әр аптаның өзінің тақырыбы және жаңағы зерттеу керек, саралау керек семинар тақырыптары болады және сондай-ақ белгілі бір практикалық тапсырмалар болады. Барлығы сіздерге жаңағы E-универ порталына жүктеледі. Қандай да сұрақтарыңыз болса, маған WhatsApp желісіне немесе басқа да Skype бойынша шығуымызға болады. Жаңағы оқу кестесіне сәйкес. Сондай-ақ бұл пән бойынша барлық әдебиеттерді мейлінше интернет көзінен таба алатын сілтемелерге сіздерге қалдырамын. Жақсы, көп рахмет.